үлгі тұтатын азаматы болып өсетін баланы әрбіріміз тәрбиелегіміз келеді, бірақ оның жолы қиын. Сіз өзіңіз де соңғы сұхбатыңызда айттыңыз ғой, егер сен қаныш сияқты бала тәрбиелене алмайтын болсам, онда Қазақстаннан көшіп кет деген. Бұл ауыр айтылған сөз негізі, шындап келген кезде салмағы өте ауыр сөз, бірақ шында да енді сұрақ туындайды да, мен қаныш сияқты жаңағы сіздің айтқан 7 қағидатпен баламды тәрбиелеу үшін мен не істеуім керек ата-ана ретінде? Ата-ана ретінде сіз түк те істемейсіз, сіздің істейтін шаруаңыздың бәрін біз істеп қойдық 13 жылдың ішінде. Бұрын мысалға бұдан 15-20 жыл бұрын ата-аналар бүйтіп жылайтын тұғын. Мына баламды дұрыстап бір елдің азаматы, патриоты бір ғалым болып өсіріп шығарайын десем, қазақша есі дұрыс бала тәрбиелейтін бір кітап жоқ. Иә, бәрі мына сырдан қалған бірдеңелер, кейінгілерін адам оқи алмайды, тілдері ауыр деп. Сосын бұл мәселе біз айналыстықтағыны оның таптық. Яғни мысалға бұрын құндылықтар дейтін еді ғой. Сіз егер құндылықтар деген сөзді құр өзін ғана алып пайдалана беретін болсаңыз, ол субъективизм туғызып жібереді. Ол не деген сөз? Мысалға, құралай, сен үшін құндылық деп жүргенің жаңағы баталар жыры, бесік жыры, жаңағы санамақ тақпақ болатын болса, біз үшін құндылық деген ол ағылшынша мультфильм деп айту мүмкін да. Сондықтан ғалымдар келеді тағын осындай шатасу болмас үшін құндылықтар деген алдына трансцендентті құндылықтарды қосып қояды. Енді трансцендент деп отқан сөз санамақ тақпақ жұмбақ қисса жырлардың ішіндегі оның арқалап тұрған мәні, оқиға, сюжеттер жердің бетінде болмау керек оқиға. Міндетті түрде жердің астында бір ғайыпта болып жату керек, аспанға 7-ші қабатқа ұшып кету керек ол ертегінің кейіпкері. Ерте сүрекімдер сияқты жердің астында жүру керек қой, көлтаусарлар сияқты. Болмаса ұшақтың кілемінен кетіп қалу керек. Или оның ең айқын үлгісі, бұл енді аңыз түрінде берілген, бірақ ішкі мәні ақиқат деп есептейтін ол пайғамбарымыздың миғражға ұшып кету сапары. Жерден тұрды дағы 7 қабат көк тілі өтті дағыны Құдайдың дәргейіне. Сол трансцендентті құндылықтар деп отқан сол, яғни жердің ішінде емес. Оқиға басқа ғаламда, басқа әлемде болып жатыр. Бірақ оның мәні мына жердегі тіршілікке тікелей қатысты. Егер мына жердің бетіндегі тіршілік кешіп жатқан адамдар ана ғайыптағы болып жатқан мәнге қарап ориентир алып, темірқазығы соған қарап бағыттап түземейтін болса ана каналдарын, онда мына жердің бәрін жаңағыдай сіз айтып отырған стресспен жаңағы неше түрлі педофилия ма, тағы басқа былықшылығыңыз бәрі басып, дүниеңізді былғап жібереді ана жерден дейді. Сондықтан сіз қалай істейді деп отырсыз. Ата-аналар жылаған. Сосын 13-ші жылы біз мақұл енді күшің тасып бара жатса істей қойшы екен деді тағына әлден нәпсіға деген кітап сол үшін шығарғанбыз. Соның ішінде бесік жырының ана жаңағы тек тұрмысқа енді көбісі біз енді қараған кезде мына Советтік Союздың кезінде шыққан бесік жырларды оқи алмайсыз жаңағы. Жылқы шағып берейін, жаңағы моншақ тағып берейін деген сияқты текстерлер бар. Бейтрансцендентті бұлар уже. Өйткені ана заттардың бәрі қолға ұсталынатын айналада болып тұрған заттар ғой. Оның мәні ғайыпқа шығару үшін бесік жырларында сөйтіп шығарған менің балам осы ма, басында бақыт құсы ма, ғайып ерен 40 шілтен бөбегімнің досы ма. Ал ғайып ерен 40 шілтен деген трансцендент құндылық деген осы. Кәдімгі қаяқта ол трансцендент. Ғайып ерен 40 шілтен қайда? Мен сізге қазір айтсам, құралай, жарайсың, осындай рухани подкасттарды сен жүргізіп қазақ аудиториясының сауатын аша бер. Сен ақшада, атақта дәметпе. Егер осы адал ниетіңе бекем болып тұратын болсаң, сені ғайып ерен 40 шілтен қанатын жайып сені арқаңнан қолдап тұрады дейтін болсам, мен оны дәлелдей алмаймын. Сен оған тек сенесің. Ішіңде бір сондай бір сенім пайда болады. Сол трансцендент деп отқан жоқ. Сол көзге ілінбейді, мен фактымен дәлелдей алмаймын. Тек фольклорда ғана келеді ол. Бірақ кеудемде қалатын бір кеудемізде қалады. Сіз жаңағы осы тірлікке мен бекем болып, осы жағдай дұрыс ниеттен айнымай табанды түрде атақ даңқ дәметпей күресетін болсам, мен көзге көрінбейтін ғайып ерен 40 шілтен алпамыс құтқарған сияқты қолданы қолдаған сияқты мен де қолдап тұрады деген сеніммен ақтауды айырып, қаратауды қайырып, мұзжарғыш кеме сияқты бәрін бұзып жарып кете беретін бір монстрға айналасың. Ал сөйттік тағына міне сондықтан давайте Союздың кезіндегі шыққан әлсіздеу бесік жырларын сәл бір шетке ысыра тұрайық тағына, мына жаңағы менің балам Жүсіптей болар ма екен келбетті, ажарың айдай толсын деп иллалла деп тербеттім деп мысалға айтып отқандардың бәрін жаңағы менің балам Жүсіптей болар ма екен. Жүсіп деген пайғамбар оқиғаның бәрі трансцендент. Олар жердің бетінде нақты өйтіп қолға ұстайтын зат болып жүрмейді. Оқиғаның бәрі бір ғайыпта болып жатады ана жерде. Ал оған мен адам ата Хауананың қиссасын әкеліп салатын болсам ана жерге, ол екеуінің әңгімесі жерге түсемге дегенге дейін пәленбай ана жәннаттың ішінде жүріп жатады. Трансцендентті деп жатқан сол жақтағы оқиғадағы олардың жіберген қателіктері болмаса дұрыс деген заттары мына жердегі адам соған қарап бағыт түзейді. Ана жақта мынандай болған, соған лайықталыңдар деп. Сондықтан бұның бәрі жазылды, берілді. Сосын оны жігерлі, шынымен де мықты педагогтар қолына түскен кезде одан нәтиже шығарды. Сол кезде таныс болғандар бізбенен. Олар балдар сол кезде 4 жасар, 5 жасар, 3 жасар енді туып жатқандар оны алды да. Ой, мынаны білетін жігіттер өстіп айтып отыр, пайдаланайық деп, соны пайдаланғандар қазір бізге рахметін айтып отыр. Біз баламыздың тілі шықпай қалатын, күрмеліп қалатын болса, кейбір қазақша дыбыстарға
анық шығара алмайтын аурулардың бәрінен құтылдық. Телефон ауру дегеннен құтылдық. Баламыз кітап оқитын мәдениет қалыптастырды. Сосын телефонға жұтылмайды. Таста десең дер кезінде тастай қоятын жігер пайда болды. Болмаса менің рұқсатыммен телефонды алушы болма деп айтсаң, сол тиыннан аттап кете алмайды біздің балдар. Біз 21 ғасырдың бәлесінен осы кітаптардың арқасында құтылдық. Алла, Алла деп жатқандар жетеді оның. Осы Астананың өзінде мен сізге қазір тура осы жерге қазір 1000 ата алып келіп беремін. Сәлем, Ахмет. Сәлем. Ахмет, мен саған қазір пайғамбарлар, әулие әнбиелер мен олардың ізгі істерін өнеге етілетін бесік жырын беремін. Жарай ма? Тыңдауға дайынсың ба? Көп емес, 3 шумағын оқитын боламыз. Жарай ма? Кеттік. Менің балам осы ма, басында бақыт құсым ма, ғайып ерен қырықшілтен, Ахметімнің досым ма. Ла иляха иллалла, иллаллада пайда бар. Мұхаммедтің үмбеті, осындай бала қайда бар. Балам менің жүсіптей, болар мекен келбетті. Ажарың айдай толсын деп, иллаллалап тербеттім. Мен жетеді. Келесі жалғасын мен саған ертең оқып беремін. Бірақ оны бұқаралық ақпарат құралдары өзі насихаттаған жоқ. Оның бәрі бір жындырдың тірлігі, Санжар еріккен адам. Оның орнына біз жаңа баламызды аламыз да английский оқытамыз дағыны. Болашаққа дайындаймыз деді. Ол нәтиже қолға түспейді да, өйткені сіздің балаңыздың әдебі келіспегеннен кейін анандай үлкен заттарды қолға түсіре алмайсыз. Сондықтан әуезовтердің, Бауыржан Момышұлылардың сіз барып несін оқысаңыз жағы, ел болам десең әуелі бесігін түзе, Момышұлының болмаса мен ертек айтпайтын, бесік жырын айтпайтын, әйелдерден қорқам, осылар түбі осылар елдің жауы жүрмесе екен деп айтатындардың бәрі олар бірдеңені біледі. Білгеннен кейін олар айтады соны. Сен бесік жырынан қателестің ба? Баланы тіл шығатын кезде оңай санамақ, тақпақ, бір дегенім білік, 2 дегенім егеу, 3 дегенім үскі дегенді, үскі жерге түсті, 4 дегенім төрттілік деген сияқты біле. Білеу, 2 деген егеу, 3 деген Үсік, 4 деген түшек, 5 деген десік, 6 деген асық, 7 деген белген, 8 деген шілген, 9 деген қорған, 10 дегенім жұмақ. Жұмақ. Құбылайғы асықты, көктем кеді алақай, пішетті сасықты, тәтті құмақай. Иісі мұң жарады, жасай. ачынды. Жапырақ Ағым ойлады, жөтеліп қалған сәтімде. ұзыжы қалан сатынды. Молодец, Вико. Барсаң түкке тұрмайтын заттар әшейін. Баланың ойыншығы сияқты, бала оны тамақсынбайтын сияқты көрінеді да, оны да бірде математика үйреткісі келіп тұрады бәрінің. Балам озып кетсін, жаңа нишқа түссін деген әңгіме ғой енді. Енді бұлар сол кезде соны айтты, сендер ана үйіп істемесеңдерші, бесік жырынан бастап сатылап, санамақ, тақпақ, жұмбақпен келсеңдерші енді деп. Енді оның 21 ғасырдың адамдарының бәрінің ауруы гипертрофированный рационализм деп айтады бұны. Гипертрофированный деген сөз шамадан тыс шектен, өзінің несінен жаңағы тасып кеткен деген сөз. Өзінің мүмкіндігінен тыс артық алып кеткен бұлар енді. Рационализм деген ақылдың күші деген сөз. Өтірді, зачем маған бесік жырын жаттатып? Бала соны түсініп жатыр дейсің ба, сенің жүсіпіңді, ғайберен 40 шілтеніңді, не керегі бар оған? Да, оның бәрі ерунданың бәрін тастаңдар ондай, баяғы старый пережитіктің бәрін. Сендер онда бұл баланы тезірек, мен сізге айтайын, өткенде мен бір кісіні көрдім, маған баласын алып келді. Мектепке барды биыл баласы, сабағына көңіл толмай жатыр, баламмен сөйлесіп, енді лагерьге де ғой енді. Баласына азаннан кешке дейін отырғанда ешкім ештеңе жаттата алмады ананы. Бірақ былай сыртынан қарасаң сау ол адам. Сосын бір дефект болып келді дағы, мына бала не ғой, кәдімгі цифрлық аутизм ғой мынау деді. Сөйтті шешесі айтады, мына көрші үйді шақыршы деді, шақырды. Сосын айтты, мына сіздің балаңыз осындай ғой деп, шешесі мойындады сол жерде. Иә сондай. Сосын біз айттық, неге сіз енді айтпадыңыз бізге. Сонымен тұрды қасында тұрған құрбысы тұрды айтты, коллега бірге жұмыс істейді. Мен айтайын онда, 2 жасқа келген кезде бұл оны алдыдағыны бесік жыры, санамақ, тақпақ оның бәрі далбаса, мен онда осы бастан ағылшынша тілі шыға берсін, есейген кезде айлықтан қиналмайды деді дағыны, ютубтан ағылшынша мультфильм қосып береді, баласы мынандай болып қалды деді. Сонымен тұрды, емес өйткені рас деп мойындады ана әйел. Сонымен енді не істейміз деймін, дефектологқа барасың енді, онда да ол гарантия бере ме бермей ме сондай. Себебі ол баланың миы деген ол қатты өсіп бара жатқан нейрон клеткалар деген тоқтамай ғарыштық жылдамдықпен көбейіп үлкейіп бара жатыр. Иә, енді сіз сол жерге трансцендентті ғайыппен байланысып тұратын құндылықтарды жаңағыдай трансцендент көпірлер дейді, ғайыппен байлап тұратын алтын көпірі деп әртүрлі атайды. Сол заттардың бәрі сындырып, адам өзі ғайыптық болмыс деп айтылады. Яғни адам
тылсымдағы бір болмыспен, абсолюттік болмыспен үнемі соны аңсап, соған қарап тартылып, соған жағынғысы келіп тұратын қасиеті бар адамның бойында, құдайшылдығы, енді иман деп айтамыз біз енді. Жаңағы Алланың затымен байланысқысы келіп тұратын каналдардың бәрін өстіп ағылшын тілімен қия беретін болсаңыз, менің балам ағылшын тілін бізде ғалым болады деп, онда сіз балаңыз сөйтіп бітіресіз бір күні. Оны енді жаңағы тұйықталып қалған система деп айтады. Тұйықталып қалған система деген сөз адам өзінің тәңірлік қырынан қанаты қырқылып жердің бетіндегі жаңағыдай объективті әлемнің тұтқындары деп айтады. Сіз балаңызды түрмеге алмайсыз, былайша айтқанда, осы дүниенің ішінен шыға алмайтын қылып тастайды ана жерге. Соны біз енді келдік тағына 2013-тен бастап айттық. Сіздер енді балдарыңызға жадарыңызды ашты, енді ата ана болудың мәні не енді? Егер сіз балаңыздың трансценденттік қырларын ашып, андай Құдайға барынша ұқсауға мүмкіндік беретін ішіндегі илахи потенциалдардың жарылып, бұның бір мәңгі өлмейтін болмысқа айналып кететін мүмкіндіктерін жаңағыдай жарақтандырып бермейтін болсаңдар, дүниеге не үшін алып келдіңдер? Ол айтады, қартайғанда мен мұның рахатын көріп саясында жатқым келеді, ол үшін бұл көп ақша табу керек дейді. Көп ақша табу үшін ағылшын тілін білу керек дейді. 2 жасында тағы телефон береді. Ол баласы тағы ауру болып қалады да, ол өмір бойы ауру бала бағып кетеді сосын. Сосын бір тұйықталған системаға сөйтіп кіреді. Енді кірмеймін дейтін ата-аналар онда болды, бесік жыр деді ма, тіпті баласы 3-ге 4-ге келсе де жаттата береді. Мен мысалы Кәні аманат, қым ұмытама балдамын. Мажын кесеген, тауға бар да тауға мін. Қылымды аласың, таттысыны саласың. Жазда алма көп жесем, қыста шымыр боласың. Молодец.